Құрметті қандастар, бүгін 2019 жыл 12 айдың 7-сі. Сіздерге қабарлайын дегенім, өткен 27-ші және 19-ші қарашада өткен пресс-конференциядан жинақтаған мәліметімізге жарай, 200-ге жуық Қытайдағы саяси лагерде әзірде жақындар отырған рекіт деп қарақол сипатты қамалған туыстарының арыз шағымдары мен саяси лагерде отырып келген кісілердің куәліктерін жинадық. Біз бұдан жасаған қорытындымыз әуелде 5 түрлі формада арыз жинамақшы болғанбыз. Оның біріншісі Қытайда саяси лагердің ауыр зардабын тартқандар халықаралық соттармен Қытайдан осы кінәсіз жаза лагерде отырып денсаулығы зардап алғандығы үшін төлем талап еткізу. Екінші қазақтың еркек кіндіктілерін жинап алып оларды Қытайдағы түрмелердің ішіне орналастырылған заводтарға ақысыз жұмысқа, құлдыққа шегіп жатқандығы жайлы мәліметтерді жинақтау. Үшінші, Қытайда ата-анасы паспортын жинақтап алып, отбасы екіге жарылған, ата-анасы Қытайда қалған, осында жылап жүрген жетім бала жесір әйелдер. Төртінші, Қытайда 30 жыл, 40 жылға жерді тоқтан мен Қытайдың өзінің заңында қабылданған келісім шартпен жасалған қазақтың жерлерін тартып алып жатқандығы. Немесе осы жерлердің соңғы 3 жылда өздері алуға тиісті жалданған ақыларын ауылды жерлердің бермей жатқаны жайлы ақпараттар. Бесінші, Қытайда ұзақ жыл қызметте болып, олардан яңа тоншин пенсияға зейнетақыға шығу ақыларын тартылып алынып, осы жас күнінде өтеген қызметімен жас күнінде өтеген ақшаларының есебінде зейнетақыларын тоқтатып тастаған жайлы 5 шартпен ақпарат жинаған болатынбыз. Осы барыста біздің түсінгеніміз қазір бізге келіп түскен. Түрмеде ұрып өлтірілген адамдар, осы ұрып өлтірілген адамдарды әсіресе менің қолыма келіп түскендердің ішінде Дөрбілжін ауданының түргін түрмесінде ұрып өлтіріп 2 сағаттың ішінде Қытайдың ватузи тракторымен қазып көміп тастағандар жайлы да ақпараттар бар. Көптеген кісілер осы ақпараттарды ашық ашкере жариялауыма қазірге қорқақтап отырғанымен, бірақ біз осы ақпараттардың барлығын халықаралық соттарға даярлап жатырмыз. Бұл жерде әуелде 5 түрлі шартпен ақпарат жинақтасақ, қазір 7 түрлі категорияға бөлдік. Алтыншысы түрмелерде ұрып өлтірілгендердің тізімдігі. Жетіншісі саяси лагерге әкетілесің, қанның денсаулықтың қағазын әкел деп оларға қоқан-лоқы үрей тудыру арқылы өзіне қол жұмсап өлгендердің тізімдігі. Қазір 7 түрлі фактімен біз ақпарат жинақтап жатырмыз. Бұйырса, бірнеше айдың ішінде осы ақпаратты толық халықаралық соттарға береміз. Барлықтарыңызға айтарымыз, бізге сәйкесіңіздер, ақпаратты беріңіздер. Бүгін бе, ертең бе, әрбір адам ар алдында, Алла алдында, халықаралық заң алдында жауап беретін болады. Және бұған қатысы бар. Қытайдағы Үрімжі Гуантиннің Чинжаңы және Чунчуанго және ауылдардағы тіпті осыған жауапты болып қазақтарды жала жауып түрмелерге даярлағандардың тізімдіктерінде жасаймыз. Бұны халықаралық соттарда беріп, осы адамдардың барлық дүние мүлкіне еркіндіктеріне халықаралық заңдармен шектеу қоятын боламыз. Ал біз үндемей отырғанда Қытай бәрібір қанды қырғынын тоқтатайын деп тұрған жоқ. Қытайдың бұл жобасы біріншіден Қытайдағы барлық түрік тілдес еркектерді
біржолата ақысыз құлдыққа шегіп, олардың ешқандай өмір сүруіне ұрпақ қалдыруына мүмкіндік жаратпау. Ауыр геноцистік жүріліп жатқандығы қазір барлығымызға анық болды. Біз үндемей отырғанда туыстарымызды қоя береді екен, үндемей отырғандарымыздың туыстарымызға тимейді екен деген сәби ойдан арылыңыздар. Олар жоспарын жасап алды. Олардың жоспарында қазір қарт аналар мен қарт әкелерге дейін түрмеге кіргізіп жатыр. Түрмеге кіргізіп, бұрынғы естеріңізде болса, 2017-2018 жылдары атажұрт еріктілерінің жариялаған ақпаратында оларға иықтарынан өкіл салынып, оларға жаңағы дәрі ішкізіп, шыққаннан кейін жынданып, есте сақтау қабілеттері айырылып, шыққаннан кейін өлім жағдайлар болғандығын олар жария етіп ашып тастағаннан кейін, қазір оларға ешқандай өкіл салмайды түрмелерде. Ешқандай ашық әшкере дәрі ішкізбейді. Бірақ сол түрмеден келіп бізге ақпарат бергендердің барлығы жады жоғалған, есте сақтау қабілеттері ұмытылған. Міне бұл не? Бұл ішкен тамағынан, жеген асынан жаңағы денесіне улы газдарды, улы залалды дәрілерді беріп отырғандығының дәлелі. Міне қарт аналар мен қарт әкелерді түрмеге кіргізіп, 1-2 жылдан аспай өлетін қылып шығарып, ондағы Қытайдың ұрпақшысы болғаны не? Өйткені қарттар мен шалдар мен кемпірлер ары қарай ұрпақ дамытпайды. Енді неге несін оларды өлтіреді деген сұрақ туғанда, өйткені қарттар мен аналар, әкелер пенсия ақысы тоқтаса, Қытайдың экономикалық үнемдеуі үшін қарттардың өмірін тоқтатуға әрекет етіп жатыр. Ал жаңағы түрмеге кеткен азаматтардың 10 жылдан жоғарғысына жылына 1000 юаннан, әр айына 400 юаннан ақы төлеуді жесір қатын жетім балаларына міндеттеген. Бұған шыдай алмаған қаншама жас келіншектер, мен жылына ондай ақша төлей алмаймын, мәселен 25 жылға сотталса 25 мың юан, айына 400 юан мен беретін шамам жоқ десе, онда ажырассын деп ажырастырып алып жатыр. Бұл деген сөз бір ауыз сөзбен алып айтқанда, Қытайдағы жүріліп жатқан ауыр геноцидтің бәрі бір нүкте қойылып, ертең ол жақта кім болса да ешкімді тірі қалдырмайтын ұлы жоспар жасалып жатқаны көрініп отыр. Сондықтан сіздерге айтарымыз, біз бүгін қимылдамасақ ертең кеш қаламыз. Біз арқамыздағы тәуелсіз отанымыз Қазақстанға, халықаралық заңдарға, Біріккен ұлттар ұйымдарының адам құқықтары жөніндегі заңдарға сәйкесіп, барлық ақпаратты жинап, біз халықаралық заңдарға сай Қытайларды сотқа тартуымыз керек. Біз сонда ғана бір қазақты болса аман алып қала аламыз. Барлықтарыңыз сәйкесіңіздер. Және осы видеоны көрген әрбір Қытайдағы Гуантьенің тіңжаңы, аудандық Гуанжилердің тіңжаңы, Гуабау дүйдегі барлық белсенділер, естеріңізде болсын, қан, адамның қаны ешкімді жібермейді. Әрбір қазақты, әрбір түркі баласын, ұйғырды, мейлі, өзбекті, қырғызды, тибетті болсын, қырдың ба, ертең тура сенің балашағаң ар алдында, заң алдында, Құдай алдында жауап береді. Сіздер абай болыңыздар. Чунчангоның қанды қырғын жайлы тапсырмасын орындаймыз деп жүріп, ертең өз бастарыңызға үлкен жауапкершілік арқалайтындарын білулеріңіз керек. Біздің осы жарияланған видео Қазақстандағы барлық оралмандарға ақпарат беру үшін, және Қытайда жүрген Гуңэн саласындағы сол Чунчангоның тапсырмасымен халықты жәбірлеп, өлтіріп, қырғындап жатқан барлық кадрларға, әр ұлт кадрларына жасаған үндеуіміз. Мен Гүлісқан Домалайқызы.